Smoking and inhaling every moment. It was reckless and we owned it. Барлықтарына сәлем. Көптен күткен мен өз түрімді көрсететін разговорный видеоны бүгін түсіремін деп шештім. Ал асыға күткен Рамазан айымызда келіп жетті. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз Алланың құлағына шалынсын. Бүгін 25-сі сағат 6:50. Аузымды бекіткеніме біраз уақыт болды. Оразадамын, және де кейбір сөздермен қате кетіп жатса, сіздерден алдын ала кешірім сұраймын. Қазір карантин және де ғаламтордың төрінде карантинде не істеуге болады деген тақырыпта видеолар өте көп. Алайда сол видеолардың ішінде өзіміздің әдеттегі істеп жүрген тірліктеріміз ғана айтылады. Менде видеоның тақырыбы карантинде не істеуге болады дегеннен кейін мен сіздерге спонтанно ондай үй шаруасын айтпаймын, және де осы видеода айтылатын сөздердің барлығы менің тек қана өз ойым және де өзімнің берер кеңестерім болып табылады. Олай болса кеттік. Айтылатын іс-әрекеттер, айтылатын нәрселер көп емес, яғни ол барлығы 5 пункттан тұрады. Сол 5 пункттың ішінде тек қана осыны істе немесе ретімен істе деген нәрсе жоқ әрине. Өзіңіз қайсысын істегіңіз келеді, қайсысын қалайсыз, соны істейсіз. Барлығы өзіңіздің еркіңізде. Мен бір нәрсенің мағынасы болмаса, мен істемеймін. Егер фильмнің мәні болмаса, мен оны көруді доғарамын деген сөз. Мен өзім сондай адаммын, барым осы, және де ең бірінші пунктқа кезек берейік, ол мағыналы фильмдер. Яғни карантинде көруге болатын фильмдер. Қазір айтатын фильмдерді мен описаниясын керек десеңіздер, өзімнің ВКонтакте парақшама қалдырып кетемін. Ал қазір тек қана олардың аттарын ата кететін болсам. Бірінші фильм «Хатико». Екінші фильм «В метре друг от друга». Үшінші фильм «Полночное солнце». Төртінші фильм «До встречи с тобой». Бесінші фильм «Капернаум». Бұл фильмдердің үшеуі мелодрама жанрында, яғни мен өзім кішкене жылау адам болғаннан кейін, және де көптеген оқиғаларды жақсы көргеннен кейін мен осы жанрдағы фильмдерді сүйіп көремін, және де олардың барлығын мен бір рет қана емес, бірнеше рет қайталап көргенмін. Егер мен осы айтқан фильмдердің біреуін болсын көрсеңіз, онда комментарийға жүрек қалдырып кетіңіз, көрейік, қанша адам ол фильмдерді көрді. Екінші пунктым негізі көруге кеңес беретін дорамалар жайлы болу керек болған. Алайда мен оны көруге кеңес беретін дорамаларымды Instagram парақшама бір пост ретінде салдым, және де оның сілтемесін мен осы видеоның описаниясына қалдырып кетемін. Кіріп көріңіздер, және де менің Instagram парақшама жазылыңыздар, мен онда көптеген кеңестерді беруге тырысамын. Екінші пунктым ол карантинде оқуға болатын кітаптар тізімі. Мен өте көптеген кітаптар оқығанмын, алайда соның ішінде сіздер үшін арнайы 5 кітапты іріктеп алдым, және де оларға кезек берейік. Бірінші кітап ол Абай жолы романы. Өте мағыналы, әрі оқыған сайын адамның ойын өзгерте беретін кітап. Екінші кітап Ұлпан кітабы. Қазақтың қызының қандай қайсар бола алатыны жайлы кітап. Міне, оқуға кеңес беремін. Үшінші кітап, өзім фэнтези деген нәрселерді жақсы көремін, және де соның ішінде Маленький принц атты кітап. Міне, төртінші кітап деуге келмес, себебі ол Гарри Поттердің барлық кітаптары, яғни Гарри Поттер жайлы барлық кітаптар, мен оның барлығын оқып шыққанмын, және де әр кітап сайын менің ойым өзгеріп, және де өте қатты ұнады, оқуға кеңес беремін. Бесінші кітап «Я считаю до 5». Бір ғажайып қыздың мектеп кезінен және де тұрмысқа шыққанға шейінгі оқиғалар баяндалады. Оқуға кеңес беремін. Менің телефонның ішін көрген адамдар, менің жақын таныстарым, менің мүлдем ойын ойнамағанымды біледі, және де менің телефонымның бірде-бір ойын болмағанын. Әрине осы уақытқа дейін, себебі қазір мен топ 3 ойынды ойнаудамын, және де ол менің ойымша ғана топ 3 ойын, яғни мен ойнайтын жалғыз ойындар. Оларға кезек берейін. Бұл ойындарды карантинде ойнай аласыздар. Бірінші ойын Free Fire. Және де менің каналымда осы ойын туралы видеолар бар, және де алдағы уақытта тағы болады деген ойдамын. Кіріп қарасаңыздар болады. Осы видеоның описаниясына ол видеоларға сілтемесін қалдырып кетемін. Екінші ойын Sims.
Бұл ойынды маған мына кісі Жансаят мен туған апайым үйретті, және де қазіргі таңда мен осы ойынды ойнаудамын. Қазір міне сіздерге көрсетейін. Үшінші ойын Clash Royale. Осы айтқан ойындарды мен өзім ойнаймын, және де көріп отырғандарыңыздай, егер осы ойындардың біреуін болсын ойнаған болсаңыз, немесе әлі күнге шейін ойнайтын болсаңыз, комментарийға плюс қалдырып кетіңіз, қанша екенімізді көрейік. Төртінші пункт. Мен бұл пунктта негізі медитация жайлы айтқым келген болатын, алайда медитация ол кішкене скучноватый дело болды. Сол себепті мен медитацияны қоспадым, және де сіздерге өздеріңіздің көптен бері ертеңге қалдырып жүрген ретте жұмыстарыңызды жүргізсеңіз, яғни кітаптар сөресі немесе киімдеріңізді реттесеңіз. Бесінші пункт. Өзіңізді ары қарай дамытыңыз. Карантинға берілген уақыт ұзақ. Әрі сол уақытта өзіңізді дамытып, қолыңыздан келмейді деп жүрген нәрселеріңізді үйренсеңіз. Сонымен біздің видео соңына жетті. Менің осы берген кеңестерім сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнап жатса, маған ВК-ға немесе Инстаграмға жазсаңыздар. Егер өздеріңізді бір нәрсе толғандырып жүрсе, маған жазыңыздар, мен сіздерге міндетті түрде жауап қайтарамын. Және де менің Инстаграм парақшама тіркеліңіздер, мен онда көптеген пайдалы кеңестер беремін. Бүкіл видеоларымды осы өзімнің жатталмалы сөзіммен аяқтаймын. Егер осы видео сіздерге 1% болсын ұнаса, онда лайк басып арнаға тіркеліңіздер. Келесі көріскенше.